Сәлеметсіздерме? Мектеп болашақ негізін қалыптастыратын, ел мерейін асқақтататын киелі орда. Абай облысы Аягөз ауданы Мәдениет ауылында орналасқан Еркеғали Рахмадиев атындағы жалпы орта білім беретін мектеп, коммуналдық мемлекеттік мекемесі шәкірттеріне терең білім беретін киелі мекен. Осы орайда мен Төлеген қызы Жасмин, 8 сынып оқушысы, мектеп тарихы жөнінде мектебімізден шыққан халқына қадірлі түлектеріміз жайлы мағлұмат айтып беретін боламын. Білім ордасының іргесі 1927 жылы қаланған. Ол Мәдениет ауылының Бақанас пен Дағанды өзендерінің қиылысында салынған алғашқы мектеп. Ол алғашында Ақшол деп аталған. 1991 жылы ауыл халқының сұранысы мен мектепке осы жердің тумасы қазақ музыка өнерінің біртуар ұлы композиторы мәдениет қайраткері Еркеғали Рахмадиевтің есімі берілді. Мектебімізде туған жеріміздің тарихынан сыр шертетін тарихи өлкетану музейі жұмыс жасайды. Ендеше тамашалайық. Еркеғали Рахмадиев 1932 жылы 1 тамызда Абай облысы Аягөз ауданы Мәдениет ауылында дүниеге келген. Тамыры терең бәйтерек Еркеғали Рахмадиев атамызға арналған мектеп мұражайында арнайы орын берілген. Алтын ұя мектебі. Бұл мектепте білімді ұстаздар мен білікті басшылар қызмет жасаған. Сейфуллин еңбек Сейфуллдаұлы мектеп совхоз тарихын жинастыруда көп еңбек етті. Өлкетану музейінің негізін қалаған. Қадірменді ұстаз 1989 жылы қайтыс болды. Бақторазов Жұмаш 1946 жылы қазіргі Қосағаш ауылында дүниеге келген. Педагогика саласында мұғалім, әскери жетекші, мектеп директоры қызметтерін абыроймен атқарды. Білім беру министрлігінің құрмет грамоталарымен марапатталған. 1986-1987 жылдары мектеп басшысы болды. Емкен Сматайұлы 1946 жылы 1 наурызда Шұбыртау ауданы Горный ауылында дүниеге келген. 1988-2010 жылға дейін Мәдениет ауылы Еркеғали Рахмадиев атындағы орта мектептің директоры болды. 1991 жылы өлкетану мұражайын ашуға ұйытқы болды. Құлжанбеков Есентай 1981-1987 жылы орта мектепте математика пәні мұғалімі болып қызмет етті. 2010-2014 жылдары Еркеғали Рахмадиев атындағы жалпы білім беретін орта мектеп коммуналдық мемлекеттік мекемесінің директоры қызметін атқарды. Білім нәрімен сусындатқан ұлағатты ұстаздарымыз. Асылханова Айман 1946 жылы 1 ақпанда Семей облысы Шұбарта ауданы Мәдениет ауылында дүниеге келген. Еңбектегі ерлігі медалімен наградталған. Құрмет грамотасымен наградталды. Облыстық аудандық грамоталармен марапатталған. Аханова Бақтбала 1950 жылы 15 қарашада дүниеге келген. Халық ағарту ісінің озық қызметкері төсбелгісімен 1990 жылы еңбек ардагері медалімен марапатталған. Қасымбекова Назгүл Аягөз ауданы Таскескен ауылында Қоңыршәуледе 1943 жылы 25 желтоқсан күні дүниеге келген. 1970 жылы Шұбарта аудандық құрмет грамотасы мен 1993 жылы білім беру саласындағы ерекше еңбегі үшін Қазақстан Республикасы білім беру ісінің үздігі белгісімен наградталды. Рахымжанова Күлжік еңбек жолын Ұлы Отан соғысы жолдарында бастаған. Бүгінгі күні батыр ана, аяулы әже, зейнеткерлік жаста. Бақторазова Майраш Қабенқызы 1945 жылы 15 наурызда Күршім ауданында дүниеге келген. Еңбектегі ерлігі үшін медалімен аудандық және облыстық грамоталармен марапатталған. Шымырова Шәрипа Есімбекқызы 1946 жылы 16 мамырда Байқошқар ауылында дүниеге келген. 1968 жылы мемлекеттік қыздар педагогикалық институтын, 1984 жылы семей педагогикалық институтын бітірген. 1990 жылы мектептегі тұңғыш мұражайды ұйымдастырушы, Қазақстан Республика білім беру ісінің үздігі белгісінің еңбек ардагері медалі мен күміс алқа орденінің иегері. Ұлағатты ұстаздарымыз қызмет жасаған. Мектеп шәкіртімен даңқты демекші, халықтың құрметімен ықыласына бөленіп жүрген мектеп түлектерімізді атай кетсем. Әзбергенов Елгезек 1950 жылы 25 мамырда Семей облысы Шұбарта ауданы Мәдениет ауылында дүниеге келген. Ұстаздық жолын осы мектепте бастады. Әдебиет үйірмесін ұйымдастырды. Оқушылардың шығармасын жариялап отыратын Төле ұрпақтары аттар журналды шығарды.
1978 жылы Алматыда КазГУ-дың журналистика факультетінде оқыды. Университетті бітіргеннен кейін өмірінің соңына дейін осы орнында қызмет істеді. Жұмабекова Фатима Ниязбекқызы. 2002 жылдан бастап Астана қаласының біліктілік арттыру институтында аға оқытушысы. Еуразия ұлттық университетінің бастауыш мектеп оқыту педагогикасы мен әдістемесі кафедрасының аға оқытушысы. 30-дан астам оқу әдістемелік құралдары және 45-тен астам ғылыми әдістемелік мақалалары жарық көрді. Педагогика ғылымдарының кандидаты, доцент, Қазақстан Республикасы білім беру ісінің үздігі. Азекенов Тұрарбек. Кастинг акционерлік қоғамда біріккен рафинация және афинаж цехының бастығы болып жұмыс жасайды. Түсті металлургия министрлігінің үздік мастер, құрмет грамотасы мен сауда министрлігінің еңбек даңқы белгісімен марапатталған. Әміреева Қымбат Ерәліқызы. 2008 жылы медицина ғылымының кандидаты дәрежесін алды. 2010 жылдан бастап Қарағанды мемлекеттік медицина университетінің тамақтану гигиенасы, жалпы гигиена және экология кафедрасының аға оқытушысы болып жұмыс істейді. Студенттерінің дипломдық жұмысының жетекшісі. 2018 жылдан доцент және профессор атағын алған. Атығат Базарбек Қайырбекұлы Әл-Фараби атындағы Қазақ мемлекеттік университетінің филология факультетінде білім алды. 2017 жылы Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясының Алматыдағы телерадио орталығы директорлығының орынбасары. Мұқаш Еркеулан Советұлы қазақ тілі және әдебиеті және араб тілі мұғалім мамандығын бойынша бітіріп шықты. 2009 жылы филология ғылымдарының кандидаты ғылыми дәрежесін алды. Бүгінде Мұқаш Еркеулан Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университетінің аға оқытушысы, филология ғылымдарының кандидаты. Семей қаласында мәдениет агенттігінің директоры. Ахмадиев Серікхан Рымханұлы Алматы облысы Талдықорған өңірі бойынша өкіл имамы және Талдықорған қаласындағы орталық имам мешітінің бас имамы қызметінде. Қазақстан мұсылмандарының діни басқармасы жанындағы республикалық ақпараттық насихат тобының мүшесі. Ақберен Елгезек 1980 жылы 24 қаңтар күні Алматы қаласында дүниеге келген. Бұрынғы Семей облысы Шұбарта ауданы Мәдениет ауылында Еркеғали Рахмадиев атындағы орта мектепте оқыған. Мемлекеттік дарын жастар сыйлығының иегері, Қазақстан серпер жастар сыйлығының халықаралық Кольца Евразии фестивалінің лауреаты. Қазақ әдебиетін қорғау қорының жетекшісі, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, 2011 жылы Алтын қалам сыйлығының иегері, 2017 жылы президент ақпаратының ішкі саясат бөлімінің кеңесшісі. 2018 жылы Қазақстан жазушылар одағының төрағасының бірінші орынбасары. Өлеңге құштар оқушылар арасында Ақберен оқулары аудандық көлемде жыл сайын ұйымдастырылады. Мұстафаева Аяулым Кәкенқызы. Шәкірім атындағы Семей мемлекеттік университетінің тамақ өндірісінің машиналары мен ақпараттары кафедрасында доцент міндетін атқарады. Техника ғылымдарының кандидаты. 1978 жылы Шығыс Қазақстан облысы Айгөз ауданы Мәдениет ауылында дүниеге келген. 1996-2001 жылы Шәкәрім атындағы Семей мемлекеттік университетінің тамақ өндірісінің машиналары мен ақпараттары мамандығын 2002 жылы аталмыш оқу орнының магистратурасын тәмамдады. Мақатаев Нұрлан Серікұлы 2006-2008 жылдары аралығында Мұхтар Әуезов атындағы Семей университетінде бухгалтерлік есеп және аудит мамандығын бойынша білім алған. Еуразия ұлттық университетінің техникалық қолдау орталығы директорының орынбасары болып қызмет атқарады. Молдагожина Маржан Қуанышбековна 1998 жылы Еркеғали Рахмадиев атындағы Қазақ орта мектебін бітірген. 1999 жылы Алматы қаласындағы Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық университетінің Тау-кен мамандығын бітірді. Тау-кен металлургия институты кафедрасының аға оқытушысы. Тағы да басқа мектеп түлектеріміз жетерлік. Және де мектебімізде 18 алтын медаль иегерлері, 16 күміс медаль иегерлері, 19 ерекше аттестат иегерлеріміз бар. Осыған дейін рухани азық, көкірегіме білім дәрімен сусындатқан ұстаздарымызға мың алғыс. Талай дарынды шәкірттерін тәрбиелеген ұстаздарға білім жолында тек сәттілік тілеймін. Бүгінгі күн ертеңгі тарих.